Нур-Султан қаласы әкімдігінің онлайн баспасөз маслихатын бастаймыз. Қайырлы күн. Добрый день. Мы начинаем онлайн-брифинг с пресс-центра Акимата города Нур-Султан. Баспасөз конференциясы сайлау 2021 сайлаушылар тізімін өзектендіру және мәліметтер базасын сүйемелдеу тақырыбына арналады. Тема сегодняшнего брифинга – выборы 2021, актуализация списка избирателей и сопровождение базы данных. Спикеры сегодняшнего брифинга – Бектимисова Бахыт Газизовна, председатель городской избирательной комиссии города Нур-Султан. Жумагулов Жусуп Рахатович, заместитель руководителя аппарата Акима города Нур-Султан. Таксимов Оскар Бурамбаевич, руководитель рабочей группы по цифровизации, заместитель председателя правления акционерного общества Астана Innovations. Слово предоставляется Бахыт Газизовне. Қайырлы күн, бүгінгі баспасөз мәслихатына қатысушылар. Конституциялық мерзімдерге сәйкес Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісі депутаттарының кезекті сайлауы 2021 жылғы 10 қаңтарға тағайындалды. Жоғары өкілеттік органды сайлау еліміздегі елеулі қоғамдық саяси оқиға. Қазақстан Республикасындағы сайлау туралы Қазақстан Республикасының конституциялық заңында мәслихаттар депутаттарын кезекті сайлауын тағайындау орталық сайлау комиссиясының құзыретіне жатқызылған. Осыған байланысты Қазақстан Республикасы орталық сайлау комиссиясының 2020 жылғы 21 қазандағы қаулысымен Қазақстан Республикасы мәслихаттары депутаттарының кезекті сайлауы 2021 жылғы 10 қаңтарға тағайындалды. Енді мен келесі елордалық сайлау комиссияларына тоқтап өтейін. Жалпы Нұр-Сұлтан қаласы бойынша 354 сайлау учаскесі бар. Оның 5-еуі аумақтық, 349-ы учаскелік. Олардың ішінде 66 учаскелік сайлау комиссиясы Қазақстан Республикасының шет елдегі өкілеттіктерінің жанында. Жыл басынан бері біз 50 жаңадан сайлау учаскесін құрдық. Биылғы қазіргі жағдай бойынша барлығы Нұр-Сұлтан қаласы бойынша 3322 сайлау комиссиясының мүшесі бар. Олардың ішінде 35-і аумақтық және 3287-сі учаскелік сайлау комиссияларының мүшелері. Енді бір маңызды мәселелердің бірі дауыс беру құқығын беретін есептен шығару куәліктеріне тоқталып өтейін. Сайлаушы өзінің болатын орнын ауыстырған кезде сайлау комиссиясы сайлаушының өтініші бойынша және ол жеке басын куәландыратын құжатын көрсеткен кезде сайлаушыға немесе сенімхат бойынша оның өкіліне дауыс беру құқығын беретін есептен шығару куәлігін табыс етеді. Мәслихат депутаттарын сайлау жөніндегі басқа сайлау округінде немесе бір елді мекен шегіндегі басқа сайлау учаскесінде дауыс беруге қатысқысы келетін сайлаушыларға есептен шығару куәліктері берілмейді. Жоғалған есептен шығару куәліктері қалпына келтірілмейді және телнұсқалары берілмейді. Есептен шығару куәліктерін беру сайлау күнінің алдындағы күні жергілікті уақыт бойынша сағат 18:00-де тоқтатылады. Добрый день, уважаемые участники сегодняшней встречи. В соответствии с конституционными сроками 10 января 2021 года пройдут очередные выборы депутатов Мажилиса парламента Республики Казахстан. Выборы высшего представительного органа – это одно из значимых общественно-политических событий страны. Конституционным законом Республики Казахстан о выборах в Республике Казахстан предусмотрены полномочия Центральной избирательной комиссии назначить очередные выборы депутатов-маслихатов, в связи с чем постановлением Центральной избирательной комиссии от 21 октября 2020 года очередные выборы депутатов-маслихатов Республики Казахстан назначены также на 10 января 2021 года. Касательно избирательных комиссий столицы. В городе Нур-Султан 354 избирательных комиссий, из них 5 территориальных и 349 участковых, в том числе 66 участковых комиссий при представительствах Республики Казахстан за рубежом. С начала года
образовано 50 новых избирательных участков. Всего 3322 членов комиссии, из них 35 членов представителей территориальных и 3087 в участковых избирательных комиссиях. И хочу остановиться на одном немаловажном моменте избирательного процесса, это касательно открепительных удостоверений на право голосования. При перемене избирателям места своего пребывания по его просьбе и по предъявлении документа, удостоверяющего личность, избирательная комиссия выдает избирателю либо его представителю по доверенности открепительное удостоверение на право голосования. Открепительное удостоверение не выдается избирателям, желающим участвовать в голосовании в другом избирательном округе по выборам депутата маслихата, либо на другом избирательном участке в пределах одного населенного пункта. Утраченные открепительные удостоверения не восстанавливаются и также дубликаты не выдаются. Выдача открепительных удостоверений прекращается в 18:00 часов по местному времени, предшествующего дню выборов. Спасибо. Спасибо большое. Слово предоставляется заместителю руководителя аппарата акима города Нур-Султан Жумагулову Жусупу Рахатовичу. Қайырлы күн, құрметті қала тұрғындары, сайлау туралы заңға сәйкес сайлаушылардың тізім жергілікті атқарушы орган құрастырады. Аталған тізім әр адамның тұрғылықты жері бойынша жеке тұрғылардың мемлекеттік базасы негізінде жасалады. Сайлау бюллетенін беруге негізі болатын басты фактор ол азаматтың тиісті учаскеде сайлаушылар тізіміне қосу болып табылады. В список включаются граждане Республики Казахстан, обладающие активным избирательным правом, достигшие 18 лет, дееспособные, не содержащиеся в местах лишения свободы. Основанием для включения гражданина в список избирателей на конкретном избирательном участке является факт его регистрации по месту жительства на территории этого избирательного участка. Граждане, имеющие временную регистрацию, могут быть включены в списки избирателей только на основании поданного ими письменного заявления в местный исполнительный орган. В случае, если избирателю не позже, чем за 30 дней до выборов, то есть не позднее 10 декабря, стало известно о том, что он не будет иметь возможности прибыть в день выборов в помещение для голосования по месту его регистрации, он вправе по месту своего пребывания обратиться в местный исполнительный орган с письменным заявлением о включении в его соответствующий список избирателей. При этом МИО организует исключение его из списков избирателей по месту регистрации, включение его в список избирателей, где он планирует проголосовать. Хочу напомнить, что гражданин может быть включен только в один список избирателей. Каждый гражданин вправе проверить данные о себе в списках избирателей и обжаловать не включение, неправильное включение в список избирателей или исключение из списка, а также допущенные в списке неточности в данных об избирателе. Рахмет. Спасибо большое. Следующее слово предоставляется руководителю рабочей группы по цифровизации, заместителю председателя правления акционерного общества Астана Innovation Таксимову Аскару Барамбаевичу. Яғни ол бірінші әкімдіктің astana.gov.kz веб-порталының басты бетте өз сайлау учаскесін таңдап ал баннер бойынша, екіншісі 109 нөмірі бойынша 24/7 режимінде айкөмек бірыңғай байланысты орталығы арқылы өз учаскесін тексеру бойынша сұратуды мыналар арқылы беруге болады. Яғни ол бірінші телефон қоңырау арқылы, astana.gov.kz веб-порталы арқылы, Telegram бот Нұрсұлтан айкөмек 109 бот арқылы, Smart Астана және айкөмек мобильдік қосымшалар арқылы. Facebook және Instagram айкөмек, әлеуметтік желі бойынша 109 айкөмек Астана KZ электрон почта арқылы өзінің сұраты алады. Үшінші, ол яғни Smart Астана мобильдік қосымшасы арқылы, төртіншісі Telegram чат-бот, Smart Астана бот арқылы тексеруге болады. Учаскелерді мыналар көрсетіп тексеруге болады. Яғни GSN жеке сәйкестендіру нөмірі арқылы, тегі аты жөні арқылы, тұрғылықты жер бойынша тіркелген мекен-жайы бойынша. Онлайн режимде сайлау учаскесінің нөмірін, орталықтың мекен-жайы мен атауын, сондай-ақ сайлау учаске орталығының картада орналасқан жер туралы белгі арқылы табу алуға болады. Для проверки своего избирательного участка в онлайн-режиме граждане могут воспользоваться следующим сервисом. Первое – это веб-портал акимата города Нур-Султан astana.gov.kz. На главной странице есть баннер «Найти свой избирательный участок». Второе – это единый контакт-центр айкомек по номеру 109 в режиме 24/7. Запрос на проверку своего участка можно также подать посредством Telegram-бота, телефонного звонка, веб-портала astana.gov.kz, мобильных приложений Smart Астана и айкомек. Также социальные сети, то есть Facebook, Instagram, айкомек
и Смарт Астана. Третье – это мобильное приложение Смарт Астана. Четвертое – Telegram-чат-бот Смарт Астана бот. Проверить участок можно, указав ИИН, индивидуальный идентификационный по номеру. Второе – это по фамилии, имя, отчеству. Третье – это по адресу регистрации по месту жительства. В режиме онлайн можно получить номер избирательного участка, адрес и наименование центра, а также отметку о местонахождении центра избирательного участка на карте. Также в скором времени будет доступна информация о ближайших автобусных остановках к центрам избирательных участков и номеров обслуживающих маршрутов. Вкратце, это вот основные моменты, сервисы, которыми могут воспользоваться избиратели. Спасибо большое. К нам поступили вопросы от представителей средств массовой информации. Разрешите их озвучить. Так, первый вопрос. В случае, если избиратель не нашел себя в списке, что он должен предпринять? Расскажите подробнее о четком алгоритме действий. В случае, если избиратель вдруг по каким-либо причинам не нашел себя в списках избирателей, он должен обратиться в местный исполнительный орган, в данном случае это районные акиматы, с заявлением, с письменным заявлением, после чего уже согласно алгоритму мы проверим, где он зарегистрирован, и внесем его в списки избирателей на желающий участок. Спасибо за ответ. Еще один вопрос. Будет ли организован процесс онлайн-голосования в связи с пандемией? Ну, на этот вопрос я отвечу. На данный момент онлайн-голосование не предусматривается, только офлайн. Спасибо за вопрос. Спасибо большое. Спасибо за внимание. На этом мы завершаем онлайн-брифинг. Амандықта жүздескенше.